Қоғамдық тамақтандыру орындарына қойылатын санитарлық талаптар 80%-ға дейін қысқартылуы мүмкін. Өткені қазіргі таңдағы 11 мыңнан астам талаптың дені тырнақ астынан кіріздеу сияқты екен. Сәйкесінше жемқорлыққа жетілейді дейді ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілдері. 2016 жылдың қорытындысы бойынша санитар-эпидемиологтар өзге құзыретті орындармен салыстырғанда айрықша белсенділік танытып 38 мыңнан астам тексеріс жүргізіпті. Осы тексерістердің нәтижесінде 17 мың заң бұзушылық анықталып, сәйкесінше қадағалаудың тиімділік көрсеткіші 50%-ға аз екендігі анықталған. Кәсіпкерлер палатасының мамандары құзыретті орындармен ақылдаса отырып қысқартылады деген 8 мыңнан астам талаптардың ішінен ақылға қонымсыз дегендерін тізбектеп айтып берді. Айтуларынша, тексерушілер дүкендегі тауардың қанша мөлшерде сатылу қажеттілігі мен асханадағы тағамның көлемін де қадағалайды екен. Вот вы знаете, запрет на реализацию тортов кусками. Мысалы, асханалар мен дәмханаларда теңізші макарон дайындауға болмайды делінген. Немесе омлеттің қалыңдығы 3 сантиметрден аспау керек дейді. Біз кәсіпкерге қойылатын бұл талаптарды ақылға қонымсыз дер едік.